Аяқ астынан төпе жөнелген бұршақ құйған жауын ұйтқыған дауыл Алматының астан кестенін шығарды. Медеу шатқалына саяхаттап барған қыз бен жігіттің шатырын үлкен ағаш басып қалыпты. 24 жастағы азамат сол жерде жан тапсырды, ал аяғы сынған бойжеткен ауруханаға жеткізілді. Большая часть сил и средств техники были выделены на то, чтобы расчищать завалы, очищать дорогу, убирать с проезжей части поваленные деревья, ветки, столбы, провода, наружную рекламу и так далее. Шатқалда дауылдың аса жойқын болған медеуге апаратын жолдағы жапырып жатқан ағаштардан байқауға болады. Тіпті бетондалған бағаналарды 8-9 метр жерге апарып тастаған. Ал Шымбұлақта электр трансформаторы лаулай өртеніп, артынша жарылды. Қаланда көрген залалы жетерлік төтенше жағдайлар қызметі 117 ағаш құлады деп отыр. Айнабұлақ сынды бірнеше ықшамаудандар жарықсыз қалды. Ал Абай көшесіндегі 139 тұрғын үйдің жедел сатысы істен шығып, іште қалып қойған екі адамды құтқарушылар қамаудан алып шықты. Құлаған ағаштар көліктерді басып қалған. Вот при движении такая ситуация вот сложилась у него. Дерево упало. Службы, видать, работают так хорошо у нас в городе, что деревья на машины сыпятся. Пострадавших нет? Нет, слава богу, пострадавших нет. Один я был в машине. 15-20 минут төпелеген нөсер арық жүйесінде сапасын көрсетіп берді. Кей тұстарда көліктер сеп суына тұншығып, өшіп жатты. Айта кетерлігі жұрт төтенше жағдайлар қызметінің мамандарына өкпелі. Елге не ескерту жасамады, не зардап шеккендерге дер кезінде көмек көрсетпей, жұрт өзінше қарбаласты. Убираем деревья. Упало здесь после града. Несколько деревьев завалило Габдуллина. За 3 часа никого нет? Да, 3 часа никого нет, пробки. Мы вот добровольно вышли с пилой, с ребятами. Шынар Сағындық, Ваян Таңатұлы, Алматы телеарнасы.